Ассалямуалейкум, құрметті достар, сіздермен бірге Морбит арнасы. Достар, біздер бүгін Scrap Mechanic сериясын, ойын сериясы жалғастыратын боламыз. Сіздер есіңге сала кетейін, 2018-де біздер соңғы рет ойнайтын боламыз осы ойынды. Өкінішке орай, 7 жыл өтіп кетті. Енді, достар, қараңыздар, мына жерде новый режим шықты, Survival дейтін, және тіршілік ету, яғни выживать ету. Сондықтан, достар, біздер сразу персонажды создавать етіп қойдым мынандай қылып примерно. Ал біздер, достар, давайте выживать етіп бастап көрейік. Так, ойынны новый ойын бастап көреміз, достар, потому что сіздер көрмеген шығарсыздар. Мен бұны түсірген бір дос баламен, бірақ кейін барып ол видеоға шықпай қалды, өкінішке орай. Ал кеттік, достар. Морбит присоединился в игре дейді. Ал мына қараңыздар, өте керемет. Мынау біздің құлап кеткен ұшағымыз ғой. Мынау не жатыс, не жатыс тұр, шаруа істе, братан. Так, ал біздер жалғастыратын боламыз. Хоппа, не деген, қараңыз, не деген графика, не деген. Бұл ойын, айтпақшы, бұрында шыққан ойын, бірақ осы ойын негізі көп деген просмотр жинаған. Сондықтан, достар, неге выживание түрі түсірмеске, неге соны жалғастырмасқа да, достар? Так, поднять дейді. Міне, мен қазір настройка кіріп, орысшасын жасап қойдым. Семена морковь, помидор, бензин, орысша атай берейін. Так, потому что біздерде ондай английскиймен қиындау да, кішкене английский түсінбейтін болғасын, ойын ішінде ең қиыны ол. Сондықтан мынау не? Руководство строителя на подъемнике дейді. Руководство строителя дейді, иә. Бұл не деген? Бұл яғни кітап та. Так, мынаның ішінде бәрі өртеніп жатыр. Бұл пайдаға асатын ешқандай нәрсесі жоқ. Біздер егер ішінде қалып қоятын болсақ, өліп қаламыз. Негізі біздерге ең басында мына жерде бір мынандай белгі тұр. Белгі тұр. Так, бұл белгі, достар, қазір барып көрейік. Подбор предметов многие е убрать дейді. Поднять. Так. Так, мынау не? Мынау біздерге, қараңыздар, мына, опа, су толтырып алу болады екен. Өте керемет, өте керемет. Енді қысқаша айтып кетейін, неге мен ары қарай 2018-ден бері, то есть 2020 жылдан бастап мен видео неге түсірмей кеттім. Оны, достар, көп деген себептер болған. Так, мынау суым істемей қалған. Так, толтырып жіберейік. Так. О, міне, енді қараңыз, боялды. Қап-қара болды. Так. Мына жерде, опа, мына жерде схема бар екен. Так, бұл байқауды көрейік. Осмотр дейді ғой. Бірінші бізге топырақ, содан кейін жеміс, иә, семена. Дәң, дәң дейді ғой. Содан кейін шелек керек, судан сосын су құямыз, содан кейін мынау удобрение шығар, иә. Сосын уақыт, біраз уақыт кейін біздерге уже мынандай жеміс жидек келеді екен. Өте керемет. Айтпақшы, достар, комментарий жазып жіберіңдер, мына персонажды қалай, сізге ұнап тұр ма? Былай фиолетовый қылып қойдым шашын енді. Енді кішкене видеоға әдемі болу үшін, яғни кішкене настроение болу үшін. Так, давайте, біздерде не бар? Біздерде мына жерде, так, бірінші біздер нені жинап аламыз? Так, топырақ жинап аламыз. Так, топырақ жинап аламыз. Так, бәрі нормально. Енді топырақты жаңағыдай қалай выбирать? Бесті басқанда, жеті басамыз. Так. Мынау былай, иә, түсіндім. Давайте, достар, бірінші егіп көрейік. Егіп көрейік. Мына бүйтіп басқанда. Так, мына егіп егеміз. Так, біздерде не бар, айтпақшы? Қазір біздер қарап жүрейік. Біздерде, достар, қызанақ бар екен, қызанақ. Так, енді мына схема бойынша, так, мынау посадить. Хоппа. Хоп. Хоп. Так, біздер тағы басқа мына не бар екен? Сәбіз бар екен. Морковь, яғни кім білмесе, орыстар бар шығар қарап отқан. Жаңадан қазақша үйреніп отқан адамдар. Мына жей салмаймыз а. О, міне, бәсе, не не істемейді десем. Так, енді мына су ішу бола ма екен? Мына жерде менде, өз сіздер көріп тұрғаныңыздай, астында судың белгісі бар. Судың белгісі бар. Бұны біздер іше аламыз ба, іше алмаймыз ба? Бұны іше алмайды екенбіз, ә? Так, енді біздер давай үстіне су құю керекпіз, оказывается. Так, мынау өте қиын жұмыс екен деп айтып көргім келді, бірақ олай емес шынымен де. Андай қатты бір қиын жұмыс емес негізі. Былай барасың да, тек суды ала қоясың, болды. Так, мына жерден бір раз суды толтырып аламыз. Так, так, так. Сәбізіміз, қараңыз, пісіп жатыр уже, бірақ че-то қызанағымыз ашып жатқан жоқ, иә? Дұрыс айтып отырмын да, достар? Жазып жіберіңіздер комментарийға. Так, опа, сразу сүңгі болды мына жерде. Сосын мына, айтпақшы, бұл ойында, бұл Стимде білмеймін қанша тұратынын. Біздің кезінде Нурчен, білетін шығарсыз канал, сол осы Скраб Механик екеуміз сатып алдық. Ол сатып алды, сосын мен сатып алдым, сосын бірге ойнадық. Одан кейін Эдди болды, сонымен үй салып, бүйтіп бүйтіп, ана мынаны салып, короче, сондай не болдық, короче. Так, давайте, достар, көрейік. Бұл пока өсе берсін, иә. Біздер қазір ана жаққа барып көрейік. Так, мен пока салып қояйын. Так, су ектім. Енді маған мынандай нәрсе керек екен. Бұл нәрсені қайдан аламын мен? Так, мына жерде бізде де рюкзакта ештеңе жоқ, сондықтан не істейміз? Давайте ар жаққа барып көрейік. А, міне, бар екен ғой, міне, бар екен. Бұл не екен? Бұл удобрение, иә, дұрыс айттым. Вообще удобрение деген болу керек қой. Так, удобрить, удобрить, удобрить. Молодец. Так, мына қызанақ күшті өсіп жатыр, достар. Кейін барып біздер оны тексеретін боламыз, пока өсе берсін. Давайте ана меткаға барып келейік. Мен пока пауза баса тұрайын. Так, достар, мынау белгі біздерге осы жерге әкеліп тұр, мына жерде. Так, мотор мынау, требуется энергия дейді. Мынау не, есік? А, мына, может, су төгіп. Давай су алып келейік, достар, мүмкін, проканает деп ойлаймын да, мүмкін, бір пайдаға асып қалар. Так, давайте біздер кішкене әдемілеп мына жаққа барып, бүйтіп секірмейміз. Уф, жанып кеттім ғой кішкене. О, күшті болды, жап жақ күшті, сап салқын. О, самал. Так, наполнить. А, міне, наполнить еттік. Давай өшіріп көрейік, өше ме екен, өшпей ме екен? Так, кеттік. Ал мына негізі мына жерге көп деген шелекпен су алып алсақ, жақсы болар еді, иә. Ох, мықты, мықты, достар, өте керемет жұмыс істеп тұр бұл. Қалай, әдіс өте керемет болып тұр. Лайфхак дейді ғой қазір жаңа тілмен сөйлеген кезде, лайфхак, өте керемет әдіс. Так, так, өте керемет әдіс. Енді мынаны өшіріп көреміз. Ох, тағы бір рет барып келу керек екен, шаруасы көп екен, иә, достар. А пока мен осылай жүгіріп жатқанда, сіздер лайктарыңызды басып, арна тіркеліп кетіңіздер. Ей, мынау неге төгіп тастаған болмасай? Кеттік. Так, достар, мына соңғы отымызды өшіріп тастаймыз. Так, мына жерде бірдеңе жанып жатыр, тағы да барып келу керек болатын еді ғой. Негізі, достар, бұл ойында, достар, негізі до этого survival режим болмаған шығар, мен білмеймін, бірақ білмеймін. Бірақ мен ойын сатып алған кезде бұл жерде survival деген жазу болған жоқ. Мынау қайтан жанайын деп жатқан сияқты. Требуется главная батарея, түсіндіңдер ғой, иә? Мына жерге батарея керек. Так, болды да, содан кейін жасап кету мүмкін. Мен уже примерно түсініп жатырмын бұл ойында қандай біздерге мақсат, яғни мына көлікті жөндеу, ұшақты орнына келтіру және жетіспейтін авто бөлшектер деп қояйық, бөлшек қой енді жалпы, иә, соларды әкеліп, соны мынаны жөндеу. Достар, қараңыздар, енді мен қазір бұл ұшақты жөндеп болдым. Мына жерде біздер инвентарь, бірдеңе жанып тұр, Л деген әріп басамыз. Қараңдар, crash ship дейді, установить точно дейді. Не ол? А, мынау метка да, маяки дейді. А, маяк, маяк, мынау не маяк, пока белгісіз болып тұр. Так, кейбір кездерде енді өте алмаған жағдайлар болды. Так, енді біздер не істейміз ары қарай? Достар, қараңыздар, мына жерде біздерде знактар тұр. Оң жағында қарайтын болсаң, find, activate the ship дейді, то есть активируй корабль. You first car, place boulder guide on the lift дейді. Короче, бірінші машинаны, походу, бізге жасап көру керек. Так, мынау істеліне ме екен? Істелінбейді екен. Мынау просто тачка. Біздің сәбізіміз әлі өсіп жатыр. Мынау, интересно, піскен ба, піскен емес па? Ей, не істеп жеттім, мә, анау уничтожить етіп жібердің ғой, братан. Так, достар, мен Google переводтан қарап алдым мына задание, потому что мен английский түсінбеймін, иә, сондықтан мен қарап алдым. Так, енді мына жерде біріншісінде тұрған біздерде не деп тұр? Жаңағыдай бұл ұшақты қалпына келтіру, иә, бағанағыны айттым. Екіншісі, мынаны, короче, алу керек. Міне. Так, разместить руководство. Давай мына жерде, жақын жерде істейік қазір. Негізі бұл не істейді екен бұл деген, достар? Қазір кішкене кеш батқаннан кейін роботтар біздерге атака жасайды. Роботтар бұл сондай, походу, әлем болып тұр ғой, планета дейді ғой. Так, осы жерден енді мынаны істейміз. Мынаны бірдеме істеу керек қой. Так, пока біздерде барлығын табу үшін біздер, достар, мына қалған картада бәрін аралап шығу керекпіз. Давайте қазір мына неге, заброшенный здание барып көрейік, не бар екен мына ішінде. Так, ал кеттік, достар. Лайктарын басыңдар, арнаға тіркеліңіздер. Негізі, достар, сіздерде сұрақ болып жатқан шығар, неге мен бұрыннан қалдырып кеттім Ютубты. Мен, достар, ескі каналым, білесіздер, мен сатып жібердім и мына канал новый аштым. Бұл ескі канал да болды, бірақ бұны мына запасқа қалдырып қойғанмын ғой. Негізі мен көптеген канал создавать еттім ғой, олардың бәрін тоже дамытып, жаңағыдай сатып жібердім. Мынау мынаның бәрі подшипник, семена помидор, бәрі негізі керек ше. Ух ты, ё-моё, мынау кім? Ой, субханалла, мынау кәдімгі нелер ғой мынау. Тұр, мынау использовать дейді ғой. Е, мына қараңыз, қорқынышты жануарлар ғой мынау. Өрмекші ма мынау? Типа электроплатаны. Мынау не? Нажмите Е, чтобы убрать дейді ғой. А, так, ноты грузоботы дейді ғой. Мә, мынау типа да, иә, түсінікті. Бұл дейтін, короче, музыкальный плата ма, бірдеме дейді ғой. Бізге ол қызықты нәрсе емес жалпы. Так, давайте, достар, тамақ ішіп алайық қазір. Мына жеттім, басам, иә, міне, былайынан жеп тастайды. Вот, міне, сразу толды, достар. Мынау не? Использовать дейді. А, сундук. Мынау типа андай бокс болып тұр ғой, иә. Мына ертең бәрі керек болады. Неге десең, ертең біздер оны пайдастыратын нәрсеге айналдырамыз, пайда әкеледі. Так, ох, достар, уже қараңғы батты. Міне, батарейка айтпақшы тұр. Хопа. Так, мынау, қателеспесем, батарейка олар, иә. Так, кеттік. Ал біздер, достар, видеомызды жалғастыратын боламыз. Достар, лайктарын басыңдар, арнаға тіркеліңіздер. Айтпақшы, достар, келесі видеода біздер үй салатын боламыз, үй соғатын боламыз. Сондықтан, достар, комментария жазып жіберіңіздер, қандай үй, неше нешеден метр примерно. Енді мен өзім салған үйді салып көретін боламын келесі видеода. Так что, достар, асыға күтіңіздер. Егер осыны ойын ұнайтын болса, міндетті түрде салып жіберіңіздер. Так, достар, қателеспесем, осы батарейка болу керек біздерде, иә. Запись жүріп жатыр. Хопа, да будет свет дей ма кинода. Так, мынаны енді, мынаны өшіріп тастамаймын. Мына қайтадан не істеп жатыр ғой? Су толтырып алайық пока. Так, қай жерде кетіп жатыр, иә? Мына өшпейді екен ғой. Размещение ресурсов дейді. Шелек керек емес бізге мына. Так, батарейканы салдық. Енді мына жерде, хопа, миссиямыз бітірдік, достар. Квест completed дейді, миссиямыз орындалды дейді. Екінші миссия. Так, так, міне, достар, мына жерде пока инструкциясы оқығанда ешқандай пока қызық болып жатқан жоқ. Так, мынаны алып аламыз. Мынау алынбайды ма? Бәрі алынбайды екен, иә. Туалет қой мынау, примерно унитаз біздікіндей. О, sunshade дейді. Так, мына жерден аламыз қазір. Так, мына жерде не бар? Использовать. О, мына музыка қосып қоймын ба? Сундукта ештеңе жоқ, өкінішке орай. Так, мынау кім? Мынау несі шығар, әкесі шығар. Ох, точка сохранения дейді ғой. Ой, массаж істеп жатыр. Не істеп жатыр мынау? Үй, мен ара неде жатыр дейсің да, баняда жатыр дейсің. Массаж істеп жатқан сияқты, походу. Так, өте керемет, кішкене ұйықталып. Біз бұл точка сохранения, егер, мысалы, өліп қалып жазайтын болсақ, Алла сақтасын, иә, біздер осы жерден шығатын боламыз. Так, енді, достар, ары қарай не істейтін боламыз біздер? Мынаны басып көрейік. Мынау не? А, достар, қараңыздар, мынау, достар, мынау toolbox дей ма, не дейді мынау? Короче, бұл создавать ететін, бұл, яғни мына жерден бірдеме, машина ма, бірдеме создавать ет, короче, осындай. Ал, достар, егер сіздерге ұнайтын болса, міндетті түрде лайктарын басыңдар. Осымен біздің бүгінгі сериямыз бітіретін боламыз. Егер сіздерге қызық болса, арнам тіркеліп кетіңіздер. Сіздермен бірге болған Морбит арнасы. Келесі видеода көріскенше, сау саламат болыңыздар.